Сенің жынды класстастарың. Апай, киімдерімді әкеліп алдым. Неге? Өзіңіз ғой мектеп екінші үйіңіз деген. Түсіңіз жуасыз ба? Апай, апай. Апай деме мені. Зарина Болатбекқызы де. Зарина Болатбекқызы апай. Ей! Апайға пародия салғым келді. Давай. Ол заттар жинап қайда берсе, бұл сабақ бітті. Ей! Балалар, ертең комиссия келеді. Артқы партада отырып сабақтарын тексереді. Ой, апа, біз қаяққа отырамыз одан кейін? Мына жер. Болмаса Радона кітаптың астын суға бір батырып алса. Ей, ей, ойнамай тұр. Человеческий дерт. Апай, көрдіңіз ғой, өз баста бір. Апай, көрдіңіз ғой, мына өз. Апай, немене көрмейсің, ауырма. Жақын достарым қасымда, қасымда. Гайкос.